Соңғы кездері қымбаттап жатқан мұнай бағасы бүгін тағы өсті. Брент маркалы қара алтын құны сәл қымбаттап, барелі 55 долларға таяп қалды. Мұндай баға соңғы рет 10 ай бұрын болған. Шикізат құнының өсуіне ақш энергетика министрлігінің мұнайға қатысты жариялаған мәліметтері себеп. Онда қара алтын қорының азайғаны жазылған. Өйткені Америкаға Сауд Арабиясына мұнай тасымалы тоқтаған. Тапшылық бар жерде бағаның өсетіні нарық заңы, бірақ бұл уақытша, дейді сарапшылар. Ақштағы саяси ахуал, халықаралық экономикадағы саяси мәселелер шикізат нарығына әсер етуі бұл бір мерзімдік ғана мәселе. Ақпан, наурыз айларындағы фьючерстің бағалары барреліне 50 доллардан жоғарылап, төл теңгеміз ақш долларына еуроға шаққанда кішкене күшеюін байқап отырмыз.